Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Құрметті Алматы қаласының тұрғындары, кешегі Арыс қаласындағы болған жағдайға байланысты Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Алматы қаласы өкілдігінің ұйымдастыруымен Арысқа жылу атты қайырымдылық шарасы өз жұмысын бастап кетті. Бұл шара 29-ы, яғни сенбі күні түске дейін жалғасатын болады. Арнайы көрсетілген есеп шоттарымызға салуларыңызға болады. Сонымен қоса бұзылмайтын тағамдар, азық-түліктер және де киім-кешектерді Алматы қаласындағы 50-ге жуық мешіттерге апарып тапсыруларыңызға болады. Алла Тағала елімізге, жерімізге, отанымызға тыныштық берсін. Алла Тағала қиындыққа тап болған бауырларымызға сабыр мен жақсылығын бергей. Алла баршаңызға разы болсын ағайын.